Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай Орал қаласындағы жастар мәдениет үйінің жанынан ғасыр жастары қоғамдық театр құрылды. Басты мақсат тасада жүрген тума таланттарды тауып, келе сахнаға алып шығу. Қоғамдық театр деп ата айтып тұрғандай, театр ұжымы кәсіби әртістерден емес сахнадан жырақта жүрген тума таланттардан құралмақ. Қазір театрдың актерлар құрамы әлі де толықтырылуда. Соған қарамастан жас ұжым алғашқы қойылымның дайындық жұмыстарына кірісіп кеткен. Қоғамдық театрға дарын жастар сыйлығының иегері талантты актер Жас Қайрат Валиулиев жетекшілік етпек. Басты мақсатымыз жаңағы актерлік немесе режиссерлік бағытта оқымаған, не болмаса оқымай басқа салада жүрген жастарды енді бойында бір театрға деген, өнерге деген, сахнаға деген таланты болуы мүмкін ғой. Сондай таланты ашылмай жүрген жастарды, не жас өспірімдерді көбірек сахнаға, мәдениетке баулып, осы бір тамаша бір ашылып жатырған жаңа театрдың баспалдағын құру мақсатында жасалып жатырған дүние. Ел іші өнеркеніші, ғасыр жастары деген амбициялық атауға ие қоғамдық театрға қабылдану үшін Орал қаласы мен аудандардан келген 50-ге тарта жас өрен бақсынаған. Солардың бірі Құрманғазы атындағы САЗ колледжінің 4-ші курс студенті Гүлім Утешева. Осындай ғасыр жастары атты қоғамдық театр ашып жатқанын естіп, келіп тұрмын. Осындай жастарға деген үлкен мүмкіндік беріп жатқандарына үлкен рахмет. Негізі осы кастингке поэзиямен бейімді дайындап келген болатынмын. Ғасыр жастар қоғамдық театрының алғашқы премьерасы сәуір айында өнерсүйер көрерменге жол тартпақ. Динар Жұмабекқызы, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.